Құдырықтай жұмылсақ пандемияны жеңеміз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Алматыға жұмыс сапары барысында осылай деді. Президент коронавирусты жедел анықтайтын мобилді орталыққа барды. Кореялық ноу-хаудың ерекшелігі көліктен шықпай-ақ талдама жасалады. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев қайта жөндеуден өтетін әлеуметтік қызметтер үйімен халықаралық әуежайды аралады. Мегаполистің шырайын келтірген ботаникалық баққа барды. Шақтан түсе сала президент алысқа ұзамады. Алматының халықаралық әуежайының қайта жөндеу жоспарымен танысты. Түркиялық компания бас директорының орынбасары Серкан Каптан көлемі 55 мың шаршы метр болатын жаңа терминал туралы айтты. Жоба құны 150 миллион евро. Терминал жылына 6 миллион жолаушыға қызмет көрсетеді. Жоспарға сай нысанның құрылысы 2022 жылдың 2-ші 90-ында аяқталмақ. Сонымен қатар президент Бұқтырма көшесі мен Құлжа трактасының қиылысында салынатын ұзындығы 784 метрлік көлік жол айырығы құрылысын аралады. Ауқымды жоба Алматы жолдарындағы кептеліс азайтуға мүмкіндік береді. Мемлекет басшысы Алматыға сапар аясында COVID-19 вирусын анықтайтын кореялық мобилді скринингтік орталыққа барды. Бұл тестілеу жүйесі аз уақыттың ішінде барынша көп адамды тексере алады. Тестілеудің тағы бір тиімді тұсы оның жабық ғимаратта емес, ашық аспан астында далада өтетіндігінде. Оңтүстік Кореяда озық саналған орталық алғаш рет Алматыда ашылып отыр. Жаяу келген адамдарды қабылдамаймыз. Тек өз көлігімен келу қажет. Ішінде екі адамнан артық болмағаны дұрыс. Тесттің құны 15500 теңге. Құны арзан болғанмен есесіне уақыт үнемдейсіз. Небәрі 3-4 минут. Бұл дәстүрлі скринингке кететін уақыттан 3 есе кем. Бір реттік қолданылатын шпателмен және тестілеуге арналған мынандай таяқшаларым бар. Осылар арқылы біз мынандай түтікшеге салып, оны лабораторияға жібереміз. Санитарлық бөлімнен жиі өтіп тұрамыз. Әрбір пациенттен кейін өтіп тұрамыз. Я приехал сдать тест, только чисто для себя, вот для интереса. Мен өзімді тексеру үшін тест тапсырдым. Бұл менің ғана емес, туған туыс, жақындарымның да қауіпсіздігі үшін керек деп ойлаймын. Жылдам әрі оңай тапсырып шықтым. Қасым Жомарт Тоқаев алматылық дәрігерлермен жүздесіп осы қиын қыстау кезеңдегі қажырлы еңбектері үшін ризашылығын білдірді. Жұдырықтай жұмылсақ, бұл қиындықты да еңсереміз деді. Пандемияға қарсы жұмыс бұл, былай айтқанда, соғыс қой, енді война фактически. Весь мир объявил войну против пандемии, а пандемия против всего мира. Он там мне найти на соус, над соус, как говорят французы, алягер, ком алягер, на войне, как на войне. Так что и Дарвис Бергелов, пандемия на Джемки Дельс. Бүгін сондай-ақ президент әлеуметтік қызмет көрсету үйін аралап, қайта қалпына келтіру жұмыстарымен танысты. Бір терезе қағидатына негізделетін бұл орталықтың қажеттілігі зор. Алты мегаполис тұрғындары ары-бері саналмай бүкіл шаруасын бір жерден бітіре алады. Мемлекет басшысы Алматыға жұмыс сапары барысында үкіметке берген жеке табыс салығының үдемелі өлшемін енгізу туралы тапсырманың мәнін түсіндірді. Смысл прогрессивной шкалы состоит в том, чтобы басты міндет әлеуметтік әділдікті қамтамасыз ету. Мұндай жүйе бірқатар мемлекетте қолданылады. Айына 250-300 мың теңге жалақы алатын азаматтар табыс салығын 7% мөлшерлеме бойынша төлеуі тиіс. Яғни, қазіргі 10% мөлшерлемеден төмен болады. Ал айына 300 мың теңгеден 1,5-2 миллион теңгеге дейін табыс табатындар үшін 10% мөлшерлеме сақталады. Жылына 25 миллион теңгеден көп табыс табатын азаматтар үшін пайыздық мөлшерлеме көлемі артуы қажет. Мөлшерлеме көлемін үкіметтің комиссиясы анықтайды. Дегенмен, жеке табыс салығының пайыздық мөлшерлемесінің жоғары шекті деңгейі 15%-дан аспауы керек. Яғни алып мегаполис тұрғындары ары-бері сандалмайтын болды. Бүкіл шаруасын бір жерден тындырады. Нысанның құрылысы жыл соңында аяқталады деп жоспарланған. Президент Ару Алматының көрнекті орындарының бірі ботаникалық бақты да аралады. Ескі сәулет сақтап, озық технологиямен қайта қалпына келтіру, флорасын көбейту мақсатында арнайы жоба әзірленген. Алғашқы жылдың өзінде электронды билет сату жүйесі мен 3 кіреберіс павильоны тұрғызылған. Келушілердің қауіпсіздігі үшін 130 бейнебақылау камерасы, 1500 жарық шам орнатылған. Бақтағы 250-ден астам орындық жаңарды. Ботанический сад – это знаковая территория. Ботаникалық бақ алматылықтар мен қазақстандықтар үшін, әсіресе осында туып өсіп жастық шағын өткізгендер үшін танымал жер. Алматы тұрғындарын осы аумақты сақтауға, оған өз үйіндей қарауға шақырамын. Жаңарған бақта 174 мыңнан астам өсімдік егіледі. Оның ішінде сирек түрімен сұрпы саналатын 1300-ден астам тал, 130 мыңдай астық тұқымдаспен көп жылдық өсімдік және көздің жауыналар 3 мың раушан гүлі бар. Заманауи жайлы әрі экологиялық таза мекенге айналатын ботаникалық бақ алматылықтар үшін үлкен сый болары анық.